Қазақстандық ардагерлер қоғамдық үйім құруды ұсынды. Бастамаға Ауғанстан, Тәжікстан, Таулы Қарабақ және басқа да елдерде жауынгерлік іс-қимылдарға қатысқан өңірлердегі белсенділер мен бітімгершілік миссияларға барғандар қолдау көрсетіп отыр. Бұл туралы Парыз қоғамдық бірлестігінің құрылтай отырысында айтылды. Жаңа ұйым ардагерлерді әлеуметтік қолдау жұмыстарына басымдық береді. Қатысушылар тиісті құжаттарды тіркеу үшін Әділет министрлігіне жолдады. Соғысты ардагерлердің өздеріне, инвалидтерге, олардың семьяларына қандай болса да көмек көрсету. Екіншіден, жастарды патриоттық сезімде тәрбиелеу.